Сіздермен мен арнасы. Бүгін біздер деген, короче, мынандай Эльмира деген ойын боламыз. Қасымда тағы да Жандос. Мен Жандос. Қандай қандай неге ойнаймыз режимде? Да кет, мына жаққа кірейікші. Или төртке кіре берейікші, төртке. Өткен бізге көп Төртке? адам керек, екеуміз болса қорқамыз, иә? Та біреу. Ау, Кір тез. Кір маған. Кірсей. Анау. Кірдім. О, болды, кірдік. Үш Уху! Кіріңдер. Шік. Шіктен. О, кірді. Мынау Ебать, читер ғой. читер. Достар, мынау Е, читер. кайф болды. Болды, бізге кайф болды. Кайф читер. Читермен бірге болады. Читер. Ай, Достар, біз читер тауып алдық, прикинь, андай. Ай, ай, ай. Ойбай, менде жаңа кеше дерт қалып қалыпты ғой. Эльмира. Эльмира деп. Атылып тұрған экранда. Мынау Элиф деген адам екен. Қайдасың? Е, шынымен қаяқтамыз? Мынау ұшып жүр. Мен мына жақтан фонарь. Кетті. Да, ну читер ужас. Мынау біздің ужас қыла ма өзі? Мынау уже мына жақта Мынау жүр ғой. уже читер. Соны айтам. Достар, мынау мынамен қызық емес ау деген видео деген. Тез оған. Мынау чисто мына бәрін көріп тұрған шығар, заттардың бәрін көріп тұрған шығар, иә? Е, бірақ тез ұтатын сияқтымыз ғой. Білмеймін. Ұтамыз ғой бүгін, ұтыла ма өзі? Ұта ма? Или ұтылғысы келмей ма бұл ойын деген? Біз мына жақта тұрмыз ғой. Осы, короче, мен қайда? түсінгенім бойынша бұл бір больница, короче, Эльмира дегеннің духы бар екен сол жақта. Соны түсіндім мен. Түрлерін көрші, жаман ғой. Жүгіру деген бар екен. Хотя бы жүгіру бар десей. Алып тастайықшы. Мхм. Хотя бы, о, уж келдік па не ішіне? Ема, қорқынышты ғой анышы. Қорқамын мен, абый. Жандос, қорқамын мен. Қара. Заметка. О, Ой, оқымай ақ қой мынаны. Мен оқиын. Оқи алмайсың вообще. Ема, жап жарық болып кетті ғой. Кім ол, келіңдер. Баразам. Кел, кел. Айырып тастайын бәріңді. Зык, зык. Түсін, Кеттік. О, ана жақта есікті басам. Кеттік, кірейік мына еш. Қорқынышты ғой мына жақтың бәрі, достар. Мына ойын деген әлем. Тоқта. Бұл жақта скримерлер бар деп естігем мен. Бар ма екен точно? Или артынан біреу қалады деп естігем. Е, мынау Фонарик, чоғы көрмей. фонарик алдым. Ой, фонарик. Қайдасың? Ой, жоқ ей. Нейді? Келші. Келші, сол жаққа кірейік. Не ол аяқ? Е, ештеңе жоқ аяқта. Қаяқта? Кеттік. Кеттік. О, Ема, анау бот қайда? Ой, бот деппін ғой. Ема, қорқынышты ғой мына жақта, мен фонариктің еркісі де жоқ қой. Қой тұрыңыздаршы. Ей, мен до конца оқып қойдым қазір. Ойбай. Ойбай. Не болып кетті? Қош. Короче, Тоқтаңдар. Алып тастайықшы. Ой, блин, мынаған кетіп қалып жатыр. Достар. Ой, мен. А, Ей, Жандос, сен алдында монстр тұр. не болып кетті? Сен алдында монстр тұр. Қандай монстр, сен тұрсың ғой менің алдымда. Ай, Ага. достар, мені қуып жатыр. Қараңыздар. О, болды, все. Кеттік. Қаға барайық. Сен бетің Анау көрініп кетті ғой, читер білесің ба маған? Қандай монстр жоқ қой? Тойлес деген түсіп, тойлет дегенге. Мынау что-то читер ма? Е, Ішіне кіріп еді. мынау читер, мынау читер. А, читер екен ғой. Кеттік. Кеттік. Ей. Мына ашыла ма екен? Е, анау Мынау ма монстр? Мынау не мынау? Қай картинка? Мынаны ашып көрейік. Картинка қарауға болмайды. Е, мынау не? Кеш? А, бұл не ғой? Ар жақта комнатада ғой. Ебать. Мен алдымда скример өтті газға. Мына туалет. Туалеттен қорқуымыз керек. Жандос, сенің түрің көрініп қалды жаңа, білесің ба? Қасты қаяққа барамыз? Мына кет. Есікті ашық, қонақ келіп тұр. Қонақ келіп тұр дей ма? Туалетте ештеңе жоқ. Мынаны Мынау қара, мына жақта туалет бір нәрсе бар екен. Жалғыз өзің бар, Мына жақта- қорықпайсың ба? Сен бірінші көрші, сен Жоқ. қорықпайтын адамсың ғой. Мен екі, бұны мен бесінші рет ойнап тұрмын ғой. Ебать, есік мына жақта Кәні? тесік. Ема, мына жақта по-любому бірдеңе бар ғой, секретка. О, ақша жерде жатыр. Кәні, Ақша алайық па? кәні, кәні. Те, чьи глаза еще не потемли. Ой, дым жоқ Еді. мына жақта. Кеттік, қайтайық. Қайттық, қайттық. Банк сияқты ойнайық. Кетіп қайтайық. Кәні, қандай, жай жүр. қандай монстр, сен қорықпайсың ба монстрдан сонда? Ема, Кеттік. мына жақ криповый ғой. Ей, Қайдасың? Жандос, мен тастамасай. Әли, артқа Ана жаққа кет. кеттік. Не, атын кім еді, ұмытып қалдым. Туалет бар дейді, мына жақта док офис. Кафетерияға кеттік, кафетерияға. Ема, қорқынышты ғой мына жақ кафетерия ғой. Шынында мына жақ қонақ үй ғой. Қонақ емес, Жылы кафетерия ғой, кафетерия. Кафетерия жазылып тұрды. Кафе ма? Кафе емес, кафетерия деген білесің ба, типа асхана ше? Чё за бокал? Алам. Бірақ бокал тұр ма? Мхм. Чё за тақта да жақта? Или дел. Достар, көп лайк жинасаңыздар, мен күніне 5 видео шығарамын деп. Али кезет күніне 20 видео шығарады ғой. 20 емес енді точно. Бір да. Даже бір емес, ноль. 10 видео. Е, біз қай жақта келдік? Төбеге көтерілдік па біз? А, мына ана аяқтың ізімен жүрейікші, аяқтың ізімен. Мына жақты ашуымыз керек қой. Е, біз Заблок. біз ключ іздеуіміз керек қой, біз не істеп жүрміз? Ключ керек бізге, ключ. Ключ іздеу керек қой бізге. Не үшін? Қайдасың сен? Мен ана жақтан Ал, жаңағы бағана- жерде, жаңағы жерденмін. Анау ше, ана Қалайсың? төбешікке көтерілсей. А, болды. Көрдім. Мына жақта не Қатты фонариктің ше сыйласым өте жаман екен, иә? Соня, әкелші мына жақтан біреушілерін алып көрейік. Кәні, кәні. Мына жақтан алуға мынау неғып матрас тұр, мынаны алуға бола ма екен? Жоқ, керек емес. Астында ключ. Кеттік, ей, тағы бір не ключ іздеп көрейік. Е, ключ мына жақта болатын шығар енді. Таппадық қой, ана кафетерия жақта жоқ екен. Ей, жүрсей не? Ключ іздеу керек бізге. Ключ. Иә. Ей, мына жақта жоқ па екен осы жерлерде? Осы жерлерде бар шығар. Мынаны қара. Жоқ, Кел, кофе. Жандос. А, Мына жақта А? болу керек. Қайдасың? Ключ, ключ. Қайдасың сен өзі? Басылмай жатыр ғой. А, болды, кел. Мына жақта сурмаларды қарасай. Ештеңе жоқ екен. Мынау не суретте? Мынау не? Қарауға болмай ма? Да? Ортаңғы шкаф ашылмай жатыр. А, ол. А, жоқ, жүрші, оны керек емес оны ашу. Е, туалетте бірдеңе бар ау, иә? Кет, жүгіріп жүрейік те. А, мына жақта. Е, қайда А, жауап ключ таптым мен, кеттік, ей, ключ таптым, міне, жүр. Ей, монстр! Қане. Достар, жаңа монстр шықты алдынан. Ә, есікті ашамыз, жүр. Сенде ключ шықты ма? Жоқ. Кесе ана жерге, Шыны? есікке. Анау ше, тепешек жаққа барсай. Қайдасың? Ана жақта ше, жаңағы тепешек жақта. Қайдасың? Кеш Анау ше, бағана тепешек жерде. жақ. Орта, ей, мен жүрмін ғой. Жүрсе, менде кілт бар. А, Ашайық па? Аштым. Кеттік. ебать. Паркур, паркур. А, паркур. А, бұл жаққа түсіп кетеміз қазір. Түсіп кетеміз. Чё за монстр? Ойлану деген жоқ па сенде? Кішкене шетке секіріп көру деген жоқ па? Ортаға секіре салған несі? Сен секіру жоқ қой мына жақта. Ойбу. Ме. Ема, достар, мен жеп қайттым. Қайттым. Не істейміз енді? Е, мына жақта бір нәрсе тұр. Е, доска табатын сияқтымыз ағашта ше, өйткені Мен мына жақта тапқым келмейді, анау түрі жаман ше, анан шыға береді алдымнан. Досканың артын табамыз ба? Доска тап деген несі аяқ астынан. Кеш, ана бағанағы кеш мен, а? Мына жақта. Досканы қойыңыз деген орысшалап тұр. Постройте доску. Қара, мен жүгіріп келіп бір секірем. Ой, болмайды екен, достар. Ой, болмайды екен. Е, жүрсе, енді доска іздейік та. Кет қой. Ей, мен фонаригім істемей қалды, прикинь. Қарап, жан, а, болды, болды. Кет, жүрсей. Ей, қара, неге қарап тұрсың? Жаңа Қанша білесің ба, фонарик? жарық, жарық болып кетті ғой кәдімгідей. Білмеймін, әшейін әшейін жарық болып кетті. Ей, кафетерияда шығар ол енді. Да, кеттік. Сен не білесің, крем көрмейсің ба? Мына жақта ашып көрейікші, мына ашылмай ма? Осының ішіне ағаш бар ау. Қанша рет скример түсті? Ау, Қанша рет скример түсті? Қанша есік? А, міне таптым Скример. доска. Міне доска. Кет, О. жүр. Достар, маған қараңыздар, доска алып алдым. Столына ма? А, міне Қайдасың? үлкен ғой. Жүр, кеттік. Мә, Қара, екі жаман ғой, максимальный тұр ғой. Иман, достар, Ой. астыға қара. А, Болды, жүр. Не болып кетті жаңа? білмеймін, бір бес қыз шықты. Мен де ғой. Суреттегі қызыл. Түрі жаман екен, иә? Түрі жаман, иә? Қазір біз астыға түсіп кетеміз по-любому қазір. Қара. А, жүре аламыз ба даже? Ох, Өтіп тұрып мен. мені өлтірді. Мен де. Мені? Түсіп кетті біреу Ой, астына. жоқ, қайтамын. Ой, мен тағы да тартып алды анау. Ой, мен түсіп кеттім Кино. астына. Кино басталды. Кино десең да. Газ. Ей, не жынды болып қалған ба? Не үшін? Не үшін біз түсіп кеттік? I send M. Ей, Эльмира үш не? Не үшін Эльмира үшке жіберіп жатыр? Мен қорқып жатырмын что-то ше, мына скримерлерінен. Ә, жындамын қайда? Тоқтаңдар. Керемет шығып кетті, анау читеріміз шығып кетті. Иә, иә, ойыннан шығып кетті. Ә, Айлин, қойшы. ә деп жатыр. Әм, біздің үйімізде менің сіңлілім Айлин бар ғой. Айлин. Да, да. Короче, достар, осы жерде Аяқта видеоны жоқ. аяқтайтын сияқтымыз. Өйткені мына жақта уже не істейтінімізді білмей жатырмыз. Ей, мен ей, көмектесші, мен аяқта қадалып қалдым. Короче, достар, сіздер ғой Нұрлы KZ арнасы. Сау болыңыздар. Өйткені мына жақта мен шыға алмай жатырмыз, иә, не істейтінімізді білмей жатырмыз, иә. Ей, өшірмеші әрі. Ей, дұрыс қой енді, таппай жатыр. Қаяқта ключ керек па? Маған не керек енді? Лучше фонарик. Короче, сіздер ғой Нұрлы KZ арнасы. Сау болыңыздар. Ойбай, қорқынышты. Сау болыңыздар. Сау бол деу. Сау болыңдар.